Еңбек өмір шынысына адамның құятын майы, ой жағатын оттығы. Алауға қанша отын салсаң, сонша жылу қайтарады. Адамдарға қанша мейірімділік жасасаң, Алла сонша жақсылық қайтарады. Жаратқан біздің кіммен бақытты болатынымызды біледі. Сондықтан керек емес адамдардан айырып, басқа жандарға қосады. Өткен шақ пойыз сияқты, өтті де кетті. Келер шақ үлкен арманға толы, бірақ не болары әлі белгісіз. Ал осы шақ тағдыр сыйы. Жүректі жаулап алудың ең төте жолы адалдық. Менің таңдауымды, өмірімді талқылауға ешкімнің құқығы жоқ. Өйткені менің басымнан өткен қиындықты, қайғыны, мұңды бірі де басынан өткермеген. Қыздың қандай екені анасына емес, санасына байланысты. Баламен қиналып жүрсің бе деп сұрайтындар баланың қандай бақыт екенін түсінсе ғой.